Келесі синтаксис туралы айта кетейін. Синтаксис дегеніміз негізінен Python тілі осындай синтаксис деген ол үтір, нүкте, қос нүкте, отступ, осының барлығы синтаксис. Кейбір жерде кавычка бар, қоямыз, кейбір жерде қоймаймыз. Осының барлығы, егер де одан қателессеңіз, синтаксическая ошибка. Енді бұл Pythonда өте маңызды. Жай ғана бір абзацтың өзі. Егер де сіз, мысалы, жай ғана мынандай кодта абзацты алып тастаймын мен егер. Алып тастасам, көріп тұрғандарыңыздай қате, ошибка. Егер де мынандай қателік шықса, еш қорықпаңыздар, просто в основном бүкіл программистер солай бастайды. Копировать етесіз и Google-ға тура осылай мына қателікті Google-ға жазып саласыз, сол жерден обязательно ответін табатын боласыз. Енді егер де отступ емес, қос нүктені ұмытып кетсем, тоже ошибка. Вот, syntax error. Syntax error дегенді көрсеңіз, яғни сіз не қос нүктені, не кавычканы, не бір сөзді ұмытып кеттіңіз. Сондықтан да syntax error дегеніміз осындай синтаксическая ошибка. Синтаксисін кішкене түсіндіңіздер, келесі переменная. Переменная туралы айта кетейін. Переменная – это выделенная область памяти, в которой хранятся наши данные. Переменная дегенімізді мынандай бір мына жерден картинка бар, өте жақсы түсіндіреді. Мысалы, осы жерден қарасаңыздар, переменная дегеніміз мынандай бір қораптың ішіндегі бір заттардың жай ғана атауы. Сіздерге түсінікті болу үшін көрсетейін. Мысалы, А деген переменныйды ашамыз. Переменныйды ашатын кезде міндетті түрде бірінші атын жазасыз. Атын жазған кезде кіші әріппен, в основном кіші әріппен жазылады бәрі. Үлкен әріппен жазсаңыз да болады, өз еркіңіз. Кіші әріппен және отступ болмау керек. Мынандай бос орын қалдырмай. Егер де екі сөз жазғаныңыз келсе, мысалы, бұл сан. Вот, осылай істесеңіз болады. Переменная осылай. Тең дегеніміз присваивание. То есть переменныйды бір нәрсеге теңестіреміз. Мысалы, бұл сан 1, 2, 3. Осылай переменныйды ашамыз. Енді мына жерде print бұл сан. Print бұл сан десек, бізге осы 1, 2, 3 шығады. Келесі, переменныйдың өзінің ID болады. Переменный дегеніміз осы Pythonның ішінде сақталған бір жад. Мысалы, 123 өзінің ID бар. Бұл 123-тің ID-і. Біз 123-тің атын бұл сан дедік қой. Енді осының ID-ін көрейік. Неке ID бұл сан, бір номерге тең. Себебі кез келген переменный өзінің осындай идентифицированный ID-шкасы бар, өзінің номері бар. Енді сіздерге, мысалы, тура осы 123-ті B дегенге теңестіретін болсақ, жай ғана B-ға. Сосын, ID бұл сан, ID, B-ның да ID-ін көрейік. Қалай ойлайсыздар? B-ның ID неге тең болады? Екеуі екі түрлі болады ма, әлде бірдей болады ма? Екеуі бірдей болады. Келесі мына жаққа жазайық. Сіздерге көріну үшін. Міне, көрсеңіздер, екеулері бірдей санға тең. Бұл дегеніміз переменный. Екеуі де просто аттары басқа, бірақ Pythonның ішінде біз именно 123 дегенге ссылаться етіп тұрмыз. 123 дегеннің просто атын мына жерде бұл сан деп қойдық, мына жерде B деп қойдық. Бірақ ол екеуі де бір нәрсе. Ал енді мына жерде алайықта S тең 100 дейік. Және S-ның ID-ін көрейік. ID S.
С-ның ID уже басқа, себебі бұл уже басқа сан. Сондықтан да өздеріңіз көріп отырғандай, осылай әртүрлі переменналардың ID-лері әртүрлі болады. Бұны не үшін түсіндіріп жатырмын, себебі сіздер жай білу керексіздер. Мысалы, мынандай нәрсе жасайық. D тең B. Ал енді осы D-ның ID-ін көрейік. ID D. D-ның ID-і осы бұл сан, D біздің B-ға тең, бұның үшеуінің де ID-і бірдей болды. Осылай переменналарды ашамыз. Присваивание деген осындай бір теңдікпен ғана іске асады. Бұл түсінікті болса, ендеше былай мынандай кішігірім нәрсені жазып көрейік. Мысалы, name арна. Тағда мынандай нәрсе бар. Егер де сіз переменныйға сөз жазатын болсаңыз, обязательно кавычкамен жазу керексіз. Ал егер де сіз ID номерін жазатын болсаңыз, сан, то есть просто сан жазайын деп жатсаңыз, онда кавычка керек емес. Себебі тип ол integer болады. Оны қазір тоже өтеміз. Менің ID-шкам 13, 24, осылай жазып қояйық. Сіздермен осылай name, ID жаздық. Енді осыны шығарғым келіп тұр. Менің атым деген жерге мен именно переменныйды көрсеткім келеді. Переменныйды осындай кавычканың ішінде, тырнақшаның ішінде қалай жазамын? Егер мен жай ғана былай name деп жазатын болсам, ол не болады? Менің атым name болып кетеді. Маған менің атым name деген кезде арнаны шығаратын болу керек. Олай істеу үшін мен переменныйды мына тырнақшаның ішіне жазу керекпін. Ал оны біз осындай ирек жақшаның арқасында name деп жазамыз. Егер де біз осылай жазатын болсақ, мына жерде онда F-ті басу керек обязательно. Осылай F дегеніміз, яғни мынаның ішінде переменный бар. Осылай F, тырнақша, менің атым, және мына жерге осылай переменный жазамыз. Сол кезде мына name не нәрсеге тең болса, соны шығарып береді. Міне, менің атым арна. Тағда жазайық, ID номерім. Қай тілде тұр? ID номерім. ID номерім дейміз де, осы жерге ID-ді жазайық, ID переменная. Менің атым арна, ID номерім, мына номер шығарып берді бізге. Түсінікті ғой, әрі қарай сіздерге input дегенді көрсетейін. Сосын сіздермен біз қызық нәрсе жасай аламыз. Сіздермен переменныйды өттік, енді input дегенді түсіндіргім келіп тұр. Input дегеніміз өзі аты айтып тұрғандағыдай вот, яғни inputты егер run жасасақ, стоп, қайттан run жасаймыз, бұл бізге мынандай жолды береді. Бұл жерге кез келген сөзді жазаласыздар, enterді басасыздар, все. Input осыған просто питонда бір осындай жолды ашып беру, былайша айтқанда. Енді мынандай біз переменныйды не екенін білеміз ғой. Ендеше былай жасайық. Name дегеніміз input деп айтайық. То есть name'нің атты мен қазір саған өзім берем деп айтып жатырмыз питонға. Name ол input, ID емес, давайте age, возраст. Пусть бұл тоже input болсын. Енді тура осыны осы жерге жазамыз, жай ғана inputпен, Бірінші, менің атым name дейді, Мына жерде біз атымызды жазайық. Арна. Енді мына жерде ID номерімізді жазамыз. Міне, менің атым Арна, ID номерім осындай.
менің орныма сіздер өздеріңіздің аттарыңызды жаза аласыздар осы жерге. Яғни сіз мені Тимур ID номері осындай. Сонда мен қандай атты жазсам да осы жерге осылай қылып шығарып береді бізге. Құттықтаймын, сіздер өздеріңіздің бірінші программаларыңызды жаздыңыздар.